Армысыздар, аптаның сәтті күні сәрсенбі 25-ші қарашаға арналған ауа-райы болжамымен таныс болыңыздар. Қазгидрометтің хабарлауынша солтүстік Қазақстан аймағында аспан ала бұлтты болады, қар жаумайды. Петропавл мен Павлодарда сынапаны күндіз 9 градус суықты көрсетсе, түнде 15 градусқа дейін төмендейді. Ал Көкшетау мен Қостанай жақта ауа температурасы күндіз 5-7 градусқа суыса, қас қарая минус 12-ні көрсетеді. Синоптиктердің болжамы бойынша сәрсенбі күні сынап бағанының ең төменгі көрсеткіші орталық Қазақстанда тіркеледі. Нақты айтсақ, Қарағанды қаласында ауа температурасы күндіз минус 13-ті көрсетсе, кеш бата 21 градус аяз түседі. Жезқазғанда күндіз 4, түнде 12 градус нөлден төмен болады. Күн ашық. Шығыс Қазақстан жақта көшпелі бұлт болжануда. Өскемен мен Семейде күндіз 5-7, түнде 11 градусқа дейін суыса, еліміздің батысында жауынды циклонның әсерінен аспан ақша бұлтқа толып қар жауады деп күтілуде. Орал, Атырау, Ақтауда 3 градусқа дейін жылуды көрсетеді, түнде 5-ке дейін төмендейді. Маңғыстау өңірінде аздап жауын жаууы ықтимал, ал Ақтөбеде күндіз минус 1, түнде 5 градусқа дейін суытады. Еліміздің оңтүстігінде антициклонның әсерінен аспан ашық болады. Күннің көзі сәулесін шашады деген болжам бар, кей жерлерде ғана көшпелі бұлт пайда болуы мүмкін. Талдықорғанда күн ашық, күндіз плюс 3 градус, түнде минус 10, Тараз бен Түркістанда 4 градусқа дейін жылы, түнде 13-ке суытады. Қызылордада 0, күн бұлтты, түнде минус 9. Республикамыздың ірі қалаларында да сәрсенбі күні күн ашық болады. Шымкентте күндіз 4 градус көрсетсе, түнде минус 2, Алматыда 0, түнде 8 градусқа дейін түседі. Ал елордамыз Нұрсұлтанда сынап бағаны күндіз минус 12-ге тең, түнде 17 градус аяз түседі. Сондықтан жылы киінуге кеңес береміз. Сіздермен бірге болған Луна Бекбосын, Ұлттық арна қосулы болсын.